Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен мен Айгерім өзімнің арнамда дәл осындай кішкентай ғана лепешкалар жасайтын боламыз. Құрамында ешқандай да дрожж жоқ, табиғи ашытумен жасалған достар. Ендеше кеттік, рецептімізді бастаймыз. Ең алдымен ыдысымызға салқын суымызды құятын боламыз. Оның үстіне салқын сүтімізді құятын боламыз. Және де бізде дайын тұрған тамақтанған күші өте мықты осындай активный закваскамызды да салып алатын боламыз. Егер закваскаларыңыз активный болмаса, тамақтанбаса, бұндай нанды илеуге болмайды достар. Енді осының үстіне сұйық майымызды құятын боламыз жұмсақтық үшін, және де қалауларыңызша қант салсаңыздар да болады. Мен осындай 2 ас қасықтай қант салдым. Оның үстіне 1 ас қасықтай толтырмай тұзымызды салатын боламыз. Және де ұнымызды саламыз. Ұндарыңыздың тығыздығына қарай салсаңыздар болады. Мен сіздерге астына өзімнің жасаған толық мөлшерінің граммдарын жазып қалдырып кететін боламын. Егер сіздерде менің қалдырған мөлшерлермен жасайтын болсаңыз, сіздердің де нандарыңыз дәл менікіндей жұмсақ әрі өте дәмді болып шығатын болады достар. Қамырымызды жақсылап қолымыздың көмегімен басын біріктіріп илеп алатын боламыз. Иленгеннен кейін бізде дәл осындай жұмсақ, қолға жабыспайтын тығыздау қамыр пайда болу керек достар. Енді осының бетін жауып, жарты сағатқа бөлме температурасында қалдырамыз, июі қану үшін. Жарты сағаттан кейін біздің қамырымыздың июі қанып, сондай созылғыш, эластичный болып тұр. Енді осы қамырымызды ыдысымыздан түсіріп алып, немесе түсірмей де қолдарыңызбен қайырып, созғылау процестерін жүргізсеңіздер болады достар. Мен қамырымды ыдысымнан түсіріп алып, қолдың көмегімен дәл осылай созғылап, немесе ішке қарай жақсылап тұрып қайырып қойсаңыздар болады достар. Бізде бұл қайыру процестері өте маңызды процесс болғаннан кейін міндетті түрде жасаңыздар. Себебі біздің мынау закваскадан жасалған нандарымыз дәл осылай қайыруды және де ұрғылауды қажет етеді достар. Бұл бізде құрамында ешқандай дрожж болмағаннан кейін, дрожж бізде 1 сағатта ашиды, ал бұл бізде 1 сағатта ашымайды достар. Кішкене қолымызбен қайыруды қажет етеді. Дәл сол қамырды қайырып қойғаннан кейін бөлме температурасына 1-2 сағатқа көтерілу процесіне қалдырып, дәл осылай формаларын жасасаңыздар болады достар. Мен қамырымыздың барлығын мен 120 граммнан алдым. Дәл сол видео менде кадрға түспей қалыпты достар, өкінішке орай. Дәл осылай сіздерде әрқайсысын 120 граммнан, 150 граммнан мини лепешкаларыңызды жасап шығарсаңыздар болады. Одан кейін домалақта форма қойғаннан кейін сол домалақшаларымызды да 1 сағатқа көтерілу процесіне қалдырып, дәл осылай формаларымызды жасап шығатын боламыз достар. Орталарын қолымыздың көмегімен ашамыз, және де шанышқының көмегімен орталарын тесіп шығатын боламыз. Дәл осы рецептпен достар менде 120-130 граммнан есептегенде 20 штук дәл осындай мини лепешкалар шықты достар. Барлығын қолымыздың көмегімен ортасын дәл осылай ашып, сәндеп шығатын боламыз. Дайын болған лепешкаларымыздың бетіне сәндік үшін жұмыртқамызбен сүтімізді араластырып, дәл осылай барлық шетіне жағып шығатын боламыз. Ал бетіне сәндік үшін дәл осылай кунжуттан сеуіп қойдым достар. Дайын болған лепешкаларымызды қызып тұрған отта 180-200 градуста беті қызарып піскенше 35-40 минуттай созылуы мүмкін. Әркімнің пешінің қызуына қарай градустарын бақылап тұрсаңыздар болады достар. Мінекей достар, менің мини лепешкаларымда дайын, өте жұмсақ, сондай дәмді. Сіздерде міндетті түрде жасап көріңіздер, және де менімен бірге бөлісуді ұмытпаңыздар достар. Ал мен сіздермен келесі осындай керемет рецепттермен кездескенше қоштасамын. Сау болыңыздар. Егер мен видео рецептім ұнап жатса, маған тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер достар.